Бүгінгі Қазақстан Республикасы парламент мәжілісі мен мәслихаттарының кезектен тыс сайлауы еліміздің болашақтағы дамуына тың серпін беретін саяси науқан. Шымкент қаласы Абай ауданы Тұлпар шағын ауданында орналасқан нөмірі 218-ші сайлау учаскесінде дауыс беруге келген қоғам қайраткері Шалатай Мырзахметов осылай деді. Шалатай Мырзахметов кезінде парламент мәжілісінде депутаттық қызмет атқарған. Сондықтан бұл орган қызметінің қаншалықты күрделі, жауапты әрі маңызды екенін жақсы түсінеді. Парламент сапалы заңдар шығару арқылы және үкіметтің қызметін қадағалап, халықтың артынан есеп алып отыру арқылы ел дамуына серпін береді. Сол себепті әрбір азамат бүгінгі сайлауға белсенді түрде қатысып, өз таңдауын жасаған жөн дейді. Абзақ Сақал. Жаңа Қазақстан, Әділетті Қазақстан құрамыз деп мемлекет басшысы ұрандатып жатқанда соған қосылуға әрбір қазақстандық соған дес қосуға тиістіміз, сол десіміз болсын деп мына жұбайымыз екеуміз бүгін келіп дауыс бердік қалаған кандидаттарымызға, қалаған партиямызға. Амандық болса сол айтылған әңгімелерімді де үдеп арасынан шығып Қазақстан болашағы зор болады деген үмітім бар. Сондықтан соған үлес қосайық деп бүгін келіп дауыс беріп ерекше бір сезіммен қайтып баратырмыз. Ал енді сөзім соңында айтқым келетін азаматтардың барлығы да бір жақсы сөз бар. Наурыз Шымкенттен басталады деген. Барлықтарыңызға наурыз құтты болсын. Жылдан жылға аман есен бір өрісті еңбектермен, көңілді көңіл күймен, алға қойған мақсаттар орындалып бақыт сезіммен жете берулеріңізге тілектеспін. Амандықта болайық. Рахмет. Бүгінгі саяси науқанға Шалатай аға зайыбы Зина апаймен бірге келді. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен қапталдаса өтіп жатқан сайлауға ел ардақтылары ұлттық киімдерін кие келіпті. Жарасымды. Өте күшті көңіл күйім. Сайлау да жақсы өтіп жатыр. Наурыз мейрамы да құтты болсын. Бүгінгі той дейміз бе, не дейміз? Мейрам құтты болсын. Апаңа ерекше түскені көңілі бақылаушылар көп екен. Сайлау өтетін шығар деп жатыр. Иә, бүйтіп қарасам. Қой. Шынды ғой жасың? Айттым, айттым, рас айтқан. Мынаның бәрі бақылаушы ма дедім. Иә дейді, ойбай, масқара ғой деп күлдім. Нөмірі 218-ші сайлау учаскесінде 2492 сайлаушы тіркелген, 22 бақылаушы бар. Олардың дені үміткерлердің сенімді өкілдері. Мен байқаушы ретінде өте бізді мен 218-де керемет жақсы өтіп жатыр. Бәрі кәдімгі тәртіпті өте бір керемет жақсы өтіп жатыр сайлау. Таңғы уақытта сәл аздау болды. Қазір сағат 7-ден 10-ға дейін 70 адам келді. Жазып отырмыз бәріміз бақылаушылар. Одан кейін мінекей қазір сағат 11-ден бері қарай өте көп адам келіп жатыр. Бәрін көңілі жақсы, керемет жақсы. Мәжіліс пен мәслихаттардың жаңарған құрамы халықтың әл-ауқатын жақсартатын, азаматтардың құқығын қорғау мен қауіпсіздігін қамтамасыз етуге және әділетті қоғам орнатуға ықпал ететін заңдар қабылдау тиіс дейді сайлаушылар.